Ассаламу алейкум, арқа жұрты, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандыда жиналыста мемлекеттік тілде өткізуді сұраған атана оңбай опық жеді. Қазақтың бала бақшасынан шыққан балалар ақымақ деп, түк білмейді, осылай толып. Орысша айтқанда, они все тупые. Қарағанды облысы әкімі Бауыржан Әбдішев Шахтер футбол клубының мүшелерімен кездесті. Алматыда жастар ТВ телеарнасының тұсаукесері болып өтті. Біз бір-бірімізді қолдап, бәрін шабыл қазақ баспасөздің қазір мәртебесін көтеруіміз керек. Қарағандыда жиналысты мемлекеттік тілде өткізуді сұраған ата-ана оңбай опық жеді. Ұлтаралық дауды ұшыштырған бұл жақтағы Лесок мектепке дейінгі мекеме басшылары заңға қайшы келіп, бүлдіршінді жазықсыз балабақшадан шығаруға дейін барған. Үлкендер дауының құрбаны болған Марат енді атылған ғимараттың табалдырығын аттауға да қорқады. Марат Ерғанаттың Лесок балабақшасына барып жүргеніне бір жылға да жетпеген, қазақшаға шорқақ болғандықтан оны ата-әжесі қазақ тобына беруді ұйғарыпты. Жыл басынан алғашқы жиналысты қазақ тілінде өткізуді сұраған атанаға бір топ азамат дүрсе қойған көрінеді. Баланы кейіндіріп алып далаға шықтым. Далаға шықсам бірнеше топ ата-аналар, сол басқа ұлтты ата-аналар. Мен баламен арға шығып бара жатқанда маған айқайлады: «Ты казашка, казашка! Нас русских много, мы заполонили вас, казахов». Үш жасар Мараттың анасы Назиля болса, балабақша ұжымы бүлдіршіннің тәрбиесіне немғұрайлы қарайды дейді. Айтуынша, баласы күн сайын балабақшадан бір жерін жарақаттап келеді. Өз кезегінде мекеме басшылығы бұл мәселені түзетудің орнына ұнамаса балаңызды алып кетіңіз дейтін көрінеді. Ал жақында бұлбұлша сайратуды уәде еткен олар қазақ тілінде оқыған баланың білім деңгейінің қандай болатыны туралы өз тұжырымдарын айтыпты. Олай болса дейді, барыңызды қазақтың балабақшасына беріңіз деді. Әрбірден болса деді, салыстырмалы түрде деді, әрбірден болса. Қазақтың бала бақшасынан шыққан балалар ақымақ деді, түк білмейді деді, осылай тобына. Орысша айтқанда, они все тупые деді. Ал үш жасар Марат бұл мәселенің бүге шігесін түсінбейді де, шырпыр болып жатқан әжесі бұл жайды балабақша әкімшілігіне де ескерткен. Алайда нәтиже болмаған көрінеді. Керісінше қысым күшейіп, мәселе күннен күнге күрделенген. Ақыры Марат балабақшадан шығыпты. Сіздің балаңызды бұл садикта бір группада түшіп тұрмайды. Мен бәрі жиналып алдым, маған бәрі айқайлады. Ана жерде әкетіңдер балаларыңды, әкетіңдер деп. Ол не сұмдық? Тек қана мен неге қазақша жиналыс өткізбейді деген үшін мені баламды қудалап отыр. Ал мектепке дейінгі мекеме өкілдері қандай да бір түсіндірме беруден бас тартты. Тіпті біздің түсірілім тобымыздың өзін күшпен шығарып жіберді. Мирамгүл Салқынбаева, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облысы әкімі Бауыржан Әбдішев Шахтер футбол клубының мүшелерімен кездесті. Санаулы күндерден соң басталатын жаңа маусымдыққа дайындықтарымен алдағы жұмыстарын нақтылап алды. Командаға қосылған жаңа ұжыммен танысып та үлгерді. Тақырыпты тілші Гүлназия Мирханқызы тарқатсын. Менің ойымша біздің басты қаруымыз жанкүйерлеріміз. Олар сіздерді жақсы көреді, кездесулерді күтеді. Сіздердің қуаныштарыңыз мен жеңістеріңізді күтеді. Командаға жаңадан қосылған ұжым Шахтердің атын одан сайын биікке шығаруына мен сенімдімін. Өткен жылдың сәтті ойындары үшін алқалы жиында осылайша аймақ басшысы Шахтерға өз алғысын айтып, қолдауын көрсетті. Расында да күні оңынан туып жүрген команданың жетістіктері ауыз толтырып айтарлықтай. Израиль мен Түркиядан келген олар Астанада өтетін жарысқа дайындық үстінде көрінеді, жататын орындарда дайын. Әкімшіліктің тапсырумен Қарағанды мейрамханасына жөндеу жұмыстары жүргізіліп, барлық спортшылар сонда тұратын болыпты. Все спортсмены, футболисты, которые... Барлық спортшылар алға жарысқа шығып отыр. Жалпы бәрі орынша, жоспарымыз да дайын. Шахтер футбол клубының капитаны Андрей Финонченко ұжымның жеңіске деген сенімі мол. Халықтың үмітін ақтауға барын саламыз деп сендірді. Алдағы сындарға сақадай сай көрінеді. Жаңа маусымға біздің команда қарқынды дайындалуда. Қарағандылық жанкүйерлерге тек сеніңіздер, сенімдеріңізді ақтаймыз деп айтамын. Өз кезегінде футболшылар облыс әкімі Бауыржан Әбдішевке 10-шы номерлі жейдешемен ойын добын табыс етті. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Долина Нанди чайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Шикізат көзінің бірі көмір қабаттарының метанын өнеркәсіптік әзірлеудің Қарағанды өңірі үшін маңызы зор. Сондықтан да облысымыздың билік өкілдері еліміздегі ең ірі екі компаниямен келісім шартқа отырды. Онда жобаны іске асыру мәселелері талқыланды. Қазтрансгаз және Қазгеология компанияларының директорлары қатысты. Тақырыпты тілші тарқатады. Сегодня я предлагаю подписать меморандум о взаимном сотрудничестве между Акиматом Карагандинской области, акционерным обществом «Казтрансгаз» и акционерным обществом «Казгеология». Это, конечно, основа большого дела. Это позволит нам максимально концентрировать наши усилия, совместно перейти уже к полномасштабным действиям именно в части прямого поручения главы государства. Өткен жылмен салыстырғанда өңіріміздегі өнеркәсіптің дамуына бұл әжептәуір қаражат бөлінген. Сол қомақты сома бұрын-соңды болмаған шикізат өндіруге үлкен септігін тигізетін көрінеді. Көмір қабаты былтыр 802 метр куб болса, оны осы жылға ұзарту керек екен. Аймақ басшысының меморандумға қол қоюдағы басты мақсаты да осы. Қабаттардың метан тез арада өнеркәсіптік әзірлеудің Қарағанды өңірі мен республика үшін маңыздылығы ескере отырып, бүгін осы жобаны іске асыру жөнінде мәселелерді қарастыру үшін арнайы осы кеңесті ұйымдастырып отырмыз. Алқалы жиында кеншілер еңбегінің қауіпсіздігі өңіріміздегі өндірістің экономикалық әлеуеті мен экологияға әсер жайында сөз қозғалды. Жаңа пайдалы қазбаларды табу мүмкіндіктерін де қарастырды. Қазтрансгаз акционерлік қоғамы директоры Серік Сұлтанғалиев өз кезегінде ел экономикасына Қарағандының өнеркәсіп өндірісі негіз дегенді баса айтты. И главная задача, которая стоит перед нами, это газификация Астаны, столицы нашей, уникально известным курортным местам, как Бурабай, Шучинск, ну и, конечно же, Караганда и Карагандинская область. Мұнай газ бассейні мен көмір қабаттарының метанын өнеркәсіптік әзірлеу мақсатында ұйымдастырылған отырыста Бауыржан Әбдішев, егер қарқынды күш жұмсап еңбектенсек, онда елбасы тапсырған міндеттерді ақтаймыз деді. Если эти все мероприятия мы будем своевременно, грамотно реализовывать, Карагандинский регион, Серик Сұлтанғалиевич, превратится в большую геологоразведочную площадку, которой давно нигде и не было. Я надеюсь, что мы это все увидим. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Енді кәсіпкерлер палата.kz сайты арқылы өздерінің мәселелерін тікелей ұлттық кәсіпкерлер палатасына жіберіп шеше алады. Бұл туралы бүгін кәсіпкерлердің мәселелер тізілімі онлайн жобасының тұсаукесеріне арналған баспасөз конференциясында белгілі болды. Баспасөз конференциясында айтылғандай, кәсіпкерлер палата кезе сайтындағы кәсіпкерлердің мәселелер тізіліміне кіре алады. Онда шағымданушы өздерінің түйткілдерін шешу үшін арнайы карточканы толтырып, мәселесін жазады. Сонан соң өзі туралы ақпарат береді. Осы бланкіні толтырған соң, оның агентіне аталмыш құжаттың қабылданған жайында автоматты түрде код беріледі. Кәсіпкердің тұрғылықты облысы мен шағымы ғана көрсетіледі де, аты-жөні тек кодпен белгіленеді. Бұл шара арыз берушінің қауіпсіздігін қамтамасыз етпек. Кәсіпкер өзінің мәселесін қаншалықты шешіліп жатқандығын берілген телефон нөмірі арқылы біліп тұруға мүмкіндігі бар. Біз көп салалы жүйелермен жұмыс істейміз. Онлайн жобасы кәсіпкерлердің платформасы. Онда кәсіпкерлер өздерінің өнімдерін жарнамалап және қажетті білімін де кеңейте алады. Бар мағлұматты алып, мәселелерін де шешеді. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы республика көлемінде жұмыс істейді. Қазірде палатаның 16 өңірлік, 135 аудандық қалалық филиалдары бар. Осы сайтқа түскен шағымдар арқылы сала мамандары әкімшілік кедергілер мен түрлі тексерістерді азайтуға кіріспек. Палатаның арнайы мамандардан құрылған комиссиясы нормативтік құқықтық актілердің өз дәрежесінде орындалуына қадағалау жүргізді. Бүгінде сала мамандарының кірісуімен заңға 230-дан астам өзгерістер енгізілген. Кәсіпкерлерді толассыз тексеру әлі де жойылмай келеді. Статистика мәліметі бойынша
бірінші орында СЭС органдары, және де төтенше жағдайлар органдары, үшінші орында салық органдары тұр. Қандай да сұрақ болса да, жаңағы проблемный сұрақтар мәселесі бойынша, әкімшілік кедергілер мәселесі бойынша келіп өз проблемный сұрақтарын айтуына болады. Шағымданушының арызы 15 күнде күрделі мәселе болса, 30 күннің ішінде шешілуі тиіс. Кәсіпкерлік палатасына 1500-нан астам арыз түссе, соның 20% Қарағанды облысына тиесілі. Ал біздің өңірімізде құрылыс, жер телімдері, тексерістер, тарифке байланысты шағымдар көптеп кездесуде. Бүгінде аймағымыздан 60-тың айналасында арыз шағымдар түскен, оның 30% шешімін тапқан. Айнагүл Хамитова көшбасшылықты дамыту дарынды балалар орталығын ашуды жоспарлағанымен көп кедергілерге тап болған. Енді бизнес жобасының жүзеге асуына кәсіпкерлік палатасы көмектесуде. Сұрақтарымызға жауап, көп жауап алдық, жаңа жолдар көрдік. Содан бизнес планға тегін көмек алдық. Көмекке құжаттарымызды жинап, грантқа ұсындық. Болашақта? Болашақта. Болашақта енді қаражат алып, бізге үлкен келешегімізге, үлкен дамуымызға. Қазіргі таңда ғаламтор желісін пайдалану адамның уақытын үнемдесе, әр мәселенің тез шешілуіне септігін тигізбек. Кәсіпкерлікте шешімді жедел қабылдап, өз уақытында атқармаса, бизнестің лайықты дәрежеде дөңгеленіп кетуі де неғайбыл. Жаңадан ашылған кәсіпкерлердің мәселелер тізілімі онлайн жобасы заман талабына сай жасалған іргелі дүние. Жаңабек Нар, Олжас Қабас, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Алматыда «Жастар ТВ» телеарнасының тұсаукесері болып өтті. Аталмыш компания жастарға арналған Қазақстанда баламасы жоқ телеарна. Телекомпания көрермендермен интерактивті тікелей байланысып, тележобалар мен байқаулар ұйымдастырмақ. Балауса арнаның негізгі мақсаты жастардың интеллектуалды білім потенциалын көтеру, қоғамдық құндылықтарды қалыптастыру. Қай елдің баспасөзі ақпарат құралдары мықты болса, әлемді сол ел билейді деген Ахмет Байтұрсыновтың сөзі біздің заманымызға арнап айтылғандай. Елімізде әлем мойындайтындай ақпарат құралдары болмағанымен, бүгінде даму өркендеу үстінде. Жастар телеарнасы алғашқы қадамдарын жасап, өз көрермендерін жинап та үлгерген. Телекомпания мемлекеттік ақпараттық жастар саясатын қолдап, ел ертеңінің салауатты мәдениетін дамытуға ықпал жасамақ. Біздің жастарға соны түсіндіріп білу, көрсету керек. Жоғары оқу орындарын қандай мәселеге проблемалар өте көп. Түсетін абитуриенттерге қай жоғары оқу орындарға түсу керек екенін, ол қандай мамандықтар бар, қай мамандықтарды таңдаған дұрыс, болмаса ол мамандықтардың айырмашылығы. Жаңа арнаның бейнебаяндарын Жастар ТВ, Отау ТВ сайттары арқылы онлайн тәртібінде компьютер, ұялы телефондармен көруге болады. Бейне контентте телекөрермендердің қажеттіліктері мен қызығушылықтарын орай төл бағдарламалар өндіріледі. Олар заманауи үлгіде телевизиялық музыкалық қойылымдар, ток-шоу, жаңалықтар, спорттық, балаларға арналған жобалар жасап, түрлі фильмдерді көрсетпек. Жастар арнасы өз аудиториясын қалыптастырған, бүгінде көпшіліктің қызығушылығын тудыруда. Бұқаралық ақпарат құралдар нарығында өз қабілеттерінде танытып келеді. Арнада жастардың өзекті мәселелерде көтерілуде. Телекомпания сапалы ақпараттар таратып, көпшілікті тамсандырып, қуантуды көздеуде. Барлық отбасы мүшелеріне қажетті ауқымды бағдарламалар көрсетілуде жолға қойылуда. Сала мамандарының айтуынша, еліміздің баспасөзінің басты тізгіні өзге жұрттың қолында тұр. Сондықтан да ғажап тіліміз бен асыл дінімізді және бай мәдениетімізді өз елінің патриоттары бастаған ақпарат құралдары ғана көкке көтеретін болады. Сондықтан да осындай мықты-мықты жігіттер мен қыздар жиналған телеарна керемет болады деген. Біз бір-бірімізді қолдап, бәрін жабыл қазақ баспасөздің қазір мәртебесін көтеруіміз керек. Ит пен құс жаман үйдің жаңағы қонағы білей деп, қазір орыс пен еврейдің қолында қалды баспасөз деген. Қазіргі таңда ақпарат құралдары арқылы жақсы бағдарламалар жасалса, қате жаңалықтар көпшілікті сан соқтыруда. Сол себепті сапалы ақпарат құралдары ел ішінде ауадай қажет. Жастар арнасы да осы жаңашыл жарқын бағытты таңдаған дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нарф, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Қаламызда 4 айдан бері жалақысын көрмеген бір топ жұмыскерлер бүгін наразылыққа шықты. Гидрокарбон сервис ресурс мердігер компаниясы 100-ге жуық құрылысшыларға айлап бақыр тиында төлемеген көрінеді. Біршама мекемеге шағымданып, табан тоздырғанымен оң нәтиже шықпады. Шыдамы шегіне жеткен жұрт мұңын бүгін басшыларына біздің телеарнамыз арқылы жеткізуге тырысты.
Жұмыскерлердің құрылыс алаңын торуылдап жүргеніне бірнеше ай болған. Алыс ауылдан нәпәқаз деп келгендердің саны 100 адам. Құрылыстың мердігер болған гидрокарбон сервис ресурс компаниясы белгілеген жалақысы 70 мыңға жуық. Көбі пәтер жалдап тұратындықтан ақшаны бір жағына тартса, екінші жағына жетпейтін мардымсыз ақы бүгін атымен жоқ. 4 айдан бері бақыр тиін көрмеген жұрт қаржыдан қысылып қарызға белшемізден батуға мәжбүрміз дейді. Айтуларынша тіпті жаңа жылда балаларына сыйлық алуға да қауқар болмады. 4 балам бар мысалы менде, қазір 4 балам отыр. Мысалы бізде съемный квартира бәрімізде, кредиттарымыз бар, соны жауа алмай жатырмыз. Мен 4 ай болды. Қазір 25 менде сот болады, мен квартирадан шығарып жатыр. Өйткен төлей алмай жатырмын сол кредитті. Бір адамға мында айлық төленген жоқ әлі. Істелген жұмыстарына міне балалар жүр. Біздің артымызда қаншама балалар тұр мына жерде. Біреу алған жоқ. Бәрінің семьясы бар, кредиттары бар, үйлеріне төлейтін. Жүрміз сол ақшамызды ала алмай. Кімге айтатынымызды білмейміз. Соцзащита департаментке бардық. Олар біреуге жібереді Нұр Отанға. Нұр Отанға бардық. Акимат ешкім ешқандай шара қолданбайды. Майқұдықтағы 130 пәтерге белгіленген 5 қабатты тұрғын үйдің құрылысы былтырғы жылдың тамыз айында басталған еді. Жоспар бойынша барлық жұмыстар маусымда аяқталуы тиіс. Алайда бір айдың шамасында жұмысқа шықпаған наразы топ жалақыны бермейінше жұмысқа шықпаймыз деп отыр. Тіпті ақырғы шараларға баруға дайынбыз дейді олар. Таңға барып, прокуратураға барамыз ба? Енді қайткен дегенге қаңдалуымыз керек қой. Бұлар енді мазақ қана ғой бізді. Бишетінде рабретті ұстаған ғой, рапсыз ба ғой. Сол айтады ғой енді. Басқа қалай жазып қойды. Но мы сказали, пока нам не выплатят деньги, вот сколько нас есть человек и завтра соберутся, мы не дадим здесь работать, пока нам не выплатят наши денежные средства. Вот. Бүгінде гидрокарбон сервис ресурс компаниясының жұмысшылар алдындағы тек жалақы түріндегі қарызы 30 миллион теңгеге жетіпті. Айналдырған 70 мыңдарын сұрап барғандарды күнде ертең деген құрғақ уәдемен тойдырған басшылық кейіннен тіпті сөйлесуден де қалған. Бұл каждый раз бізге түсіндіреді вторник пятница. Мені жақ келе жатыр, мені түсейін деп жатыр. Ертең келе жатыр. Жоқ қой мында. Жоқ па? Бұзаларды өзіміз таппай жүрміз. Бір аптадан бері. Ал тапсырыс беруші Қазақстандық ипотекалық компаниясының өкілі елдің жалақысын есепшотқа аудардық дегеннен танбады. Барлық кінә арада жүрген мердігерден дейді олар. Біз барлық ақшаны есепшотқа аудардық. Бізден ешқандай кінә жоқ. Олар бұл мәселені өз ара мердігер компаниямен шешсін. Біз бәрін төлеп тастағанбыз. Жалақыға қолы жете алмаған жұрт басшылықтың құрғақ уәдесінен әбден жалықты. Қайтсе де тиісті еңбекақы қолға тимейінше құрылысшылар жұмыстарына кірісер емес. Мейрамгүл Салқынбаева, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің өзекті мәселелері осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырып алыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасам, амандықтар жүрсін.